Өзгеде ақпараттар, Жезқазған қаласындағы нөмірі 3-ші орта мектепте өрт шығып 640 адам құтқарылды. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Қызыл жалын 60 шаршы метр аумақты шарпыған. Еңбек сабағы өтетін сыныптың іші толық жанып кеткен. Алдын ала жасалған болжам бойынша жалын сынып ішіндегі қондырғы сымдарының қысқа тұйықталуынан шығуы ықтимал. Дер кезінде жеткен өрт сөндірушілер тілсіз жауды жарты сағатта ауыздықтады. Өрт сөндіру қызметкерлерімен өрт тез арада оқшауланып сөндірілді. Мектеп балаларымен, оқушыларымен жұмыскерлері өрт сөндіру қызмет жеткенше дейін қауіпсіз жерге эвакуланды. Зардап шеккендер жоқ. Өрттің пайда болуы себебі алдын ала қарастыру бойынша сол тоқ көздерінің қысқаша тұйықталуы деп қарастырылып отыр.